Семейде қайғылы жағдай орын алды. Қаладағы салынып жатқан көпқабатты үйдің қабырғасына жарнама ілмек болған жұмысшылардың бірі биіктен құлап кетіп мерт болды. Жұмысшы билборд орнату үшін арнайы кран арқылы жоғарға көтеріліп бара жатқанда құлаған. Дәрігерлер жеткенше 54 жастағы азамат бас жарақатының салдарынан сол жерде жан тапсырған. Қазір мамандар оқиғаның себебін анықтап жатыр. Предварительная причина. Алдын ала болжамдар бойынша техникалық қауіпсіздік ережелері ескерілмеген болуы мүмкін. Қайтыс болған адам жалдамалы жұмыста жүрген. Дәрігерлер дер кезінде барғанымен оған көмектесе алмады. Жарақаты тым ауыр болған.